Елде мәжіліс пен мәслихат депутаттарының кезекті сайлауы басталды. Айта кетейік, елде 12 миллионға жуық сайлаушы бар. Олар кешкі 8-ге дейін өз таңдауы жасауы тиіс. Ол үшін елде 10061 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Әркім өзінің тұрғылықты жері бойынша тіркелген сайлау учаскесіне ғана дауыс бере алады. Ал азаматтың қолында есептен шығару куәлігі болса, елдің басқа елді мекендеріндегі сайлау учаскелерінде дауыс бере алады. Дәл қазір қаламыздағы сайлау учаскелердің бірінен әріптесім Есет Қаниев байланыста. Есет, сайлаушылар келе бастаған шығар. Қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, Қонысбек. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен мәслихаттарының сайлауын өткізуге Ақтөбе облысы бойынша 517 сайлау учаскесі. Ақтөбе қаласы бойынша 162 сайлау учаскесі дайын. Таң сәріден бастап, олар өздерінің жұмысын бастады. Дәл қазір менің жанымда Ақтөбе облыстық сайлау комиссиясының төрайымы Гүлнар Күмбаева тұр. Сәлеметсіз бе? Сайлау қалай өтуде? Осы төңірегінде айтсаңыз. Ал енді міне қазір біздер 72-ші учаскеде тұрмыз. Ақтөбе қаладағы облыста жаңағы айтқандай біздерде 3 участок сағат 6-дан бастап өздерінің жұмыстарын бастады. Мына жұмысына байланысты. Ол деген Мұғалжар ауданында Саға менен Жағабұлақ, ол жерде кәдімгідей вақтыға келген адамдар дауыс беріп жатыр. Сосын әскери бөлімінің жаңа 66-55-ші бөлімінде солар неғып отыр. Қалғандары осы қазір осы мына учаскедегідей сағат 7-де бастап сол кешкі 20-ға дейін дауыстарын әрбір сайлаушы келіп беруге құқылы. Сайлау енді мына жерде осы мына учаскені алатын болатын болсақ ретімен жүріп жатыр. Заңға сәйкес сайлау туралы заңға сәйкес бұл жерде әрбір жаңағы сайлаушы саяси партиялардың қандай екендері енді бюллетенде жазылған кім қандай жаңағы олардың бағдарламалары одан басқа жаңағы тағы басқа информациясы ереже осы мына учаскенің сақтау керек екендігін қандай ереже бар екен қазақша орысша ол да жаңа үлілі тұр. Ал енді мына ковидке байланысты оның ішінде де әрқайсысы келген адам отырған сайлау учаскенің мүшелері жаңағы маскаменен жаңа экраны қолдарында перчаткілері болу деген сияқты бәрі сақтау жаңағы неғып отыр. Енді видимо мына неге байланысты жаңағы үйреніп қалған бәрі негізінде біздердің айтуымыз бойынша орталық сайлау комиссияның рекомендация бойынша жаңағы мына нелері кірген кабиналары ашық болу керек. Әрбір адам енді ештеңеге жаңағы неғылмау үшін бірақ по привычке дейміз ғой енді келген адамдар өздерінің кіргеннен кейін жаңағы несін жабады. Ол да жаңағы заңды бұзушылық деп неғылуға болмайды. Сайлау жақсы өтіп жатыр, адамдар көп келіп жатыр. Сағат 7:30 болғанменен кәдімгідей значит заңды сақтап социальный дистанция дейміз ғой соны да жаңағы неғылып жұрттар сақтап неғып отыр. Сонымен бәрі ретімен жүріп жатыр деп ойлаймын. Рахмет. Қымбатты көрермен, айта кетейік, сайлаудың әділ өтуін Еуропалық қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымы және де тәуелсіз мемлекеттер достастық ұйымының өкілдері. Сонымен қатар Ақтөбе облысы бойынша қоғамдық бірлестік өкілдері бақылауда. Бүгін Ақтөбе облысы бойынша 562 мың тұрғын өзінің дауысын береді деп күтудеміз. Әзірге ақпарат осы. Студия